Достар, сендермен бүгін Дуба. В общем, пропусктан бүгін андай әшейін ящик, кейін большой ящик, кейін мега ящик қылып жинап қойдым үшеу қылып. Үшеуінен қатарынан тұр, міне. Не түседі, адам түсе ме екен? Ё-моё. Кеттік, ящиктен асып көреміз. Бам. Пиу. Ай, түспейді, түспейді, я білем. Большой ящик. Түспейді деген. У. Түседі, достар. Кетті. Бір, екі, үш. Дэрил жаза. Дэрил түсті. Болады. Мега ящик. Адам түсе ме екен? Алты, ё, адам түседі, достар. Не түседі? Ашып тастаймыз, ашып тастаймыз. Және де бам! Пенни! Дэрил мен Пенни түсті, достар, бүгінде. Нормально болады. Екі жаңа боец. Дамытасайық қойсын. Дамытасайық. Ема. Эх, осы аккаунт. Бүгін менде шабуылдайтын бар. Миссия. Үшке жеткенде бұл не істейді? Комментарийға жазып кетіңдерші. Түсінбей жатырмын осыны. Үш задание орындаған кезде не істейді? Осы түсініксіз ғой. Так, билет дейді. Задание үш, магазин. Дым түсінбедім, достар. Комментарийға жазып кетіңдер. Сендер маған мен Дуба арнасы, арнаға тіркеліп, лайк басып кетіңдер, от души бар ғой. Все, пока. Бүгінгі видеомыз аз уақыт болды.